Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан қала мәдениетінің дамуындағы Ұлы Жібек жолының рөлі. Сабағымыздың мақсаты Ұлы Жібек жолының пайда болуы және халықаралық қарым-қатынас пен мәдениеттің дамуындағы алатын орны туралы түсінік беру. Қазақстан арқылы өтетін Ұлы Жібек жолының тармақтарын Қазақстанның сауда-экономикалық дамуындағы ықпалын көрсету. Сабақтың жоспары: Ұлы Жібек жолының пайда болу тарихы, Ұлы Жібек жолындағы сауданың шаруашылықтың дамуына тигізген әсері, Ұлы Жібек жолының халықаралық мәдениеттегі халықаралық қарым-қатынастағы тарихи маңызы, Қазақстан аумағындағы Ұлы Жібек жолының тармақтары, Ұлы Жібек жолының әлеуметтік-экономикалық маңызы. Бүгінгі сабағымызда кездесетін тірек сөздер: пайза, моңғол қағандарының куәлікке беретін ерекше белгісі; көпес, кәсіпкерлікпен, негізінен сауда-саттықпен айналысатын әлеуметтік топ өкілі; рабат, орта ғасырлық қалалардың қарапайым халық тұратын шеткі бөлігі, қаланың шетіндегі мекен-жай. Ұлы Жібек жолының даму тарихы. Ұлы Жібек жолы батыс пен шығыстың арасындағы ежелгі және орта ғасырлық жол. Біздің заманымызға дейінгі 2 ғасыр ортасынан 14 ғасырға дейін, яғни теңіз жолының ашылуына дейін өмір сүрген. 1877 жылы неміс географы Рихтхофен батыс пен шығыс арасындағы байланысты түсіндіру үшін Жібек жолы терминін ұсынды. Еуразияның тарихында маңызды орын алғандықтан, оған кейін ұлы сөзі қосылды. Жібек жолындағы қалалар. 6-10 ғасырлардағы сауда бағыттары шығыс пен оңтүстікке Қытай, батыста Жетісу мен оңтүстік Қазақстан жерлері Ұлы Жібек жолы деп аталды. Жібек жолының жандануымен қазақ даласындағы халықтың бір бөлігі отырықшылыққа өтіп, өңірде жаңа қалалар пайда бола бастады. Ал Тараз, Құлан, Қойлық, Түркістан, Отырар, Испиджаб, Суяб, Сауран, Тараз сияқты қалалар, үлкен шаһарлар гүлденіп, елдегі маңыздылығын арта түсті. Сауда жолының бойында орналасқандықтан аталмыш қалалар тез өркендеді. Ондағы халықтың саны да күрт артқан болатын. Жібек матасының рөлі. Жібек матасы сауда жолында алтынмен бірге халықаралық валюта міндетін атқарған. Жібек маталар жалдамалы әскерге, жалақы және мемлекеттік қарыздарды өтеуге жұмсалды. Ұлы Жібек жолының тауарлары. Дәмдеу шөптер, асыл тұқымды сәйгүліктер, жеміс жидектер мен көкөністер, жібек маталар, шыны ыдыстар, зергерлік бұйымдар, айналар, ыдыс-аяқтар және де кілемдер. Қазір Жібек жолының тарихын зерттеу, оны жаңғырту, осы жол бойындағы елдердің саяси, экономикалық, мәдени байланыстарын ұлғайту қайта қолға алынып отыр. 1987 жылы ЮНЕСКО-ның бас конференциясының 24 сессиясы Ұлы Жібек жолын зерттеудің халықаралық жобасын қабылдады. Оған Грекия, Португалия, Египет, Италия, Қытай, Индонезия, Монғолия, Шри-Ланка, бұрынғы кеңестер одағы қатысты. Адамды қоршаған орта, жер мен теңіз қорлары, мәдениет және болашақ атты бағдарламалар бекітілді. Осы бағдарламаларды іске асыруға қатысты. 1991 жылы Қазақстанда Жібек жолы атты ұлттық комитет құрылды. Ұлы Жібек жолы көне дәуірде де, қазірде де Еуразия халқы үшін мәдени байланыс, саяси, рухани мәселелерді шешуге